Армысыздар, құрметті көрермендер, эфирде көптің көңілінен шыққан миллион кімге бұйырады интеллектуалды шоу және мен Досымбек Өтеғалиев. Байқаусызда байып кеткілеріңіз келсе, бізге келіп бақтарыңызды сынап көріңіздер. Ал бүгін тәуекел етіп келіп отырған ойыншыларымызбен танысып алайық. Индира Кемелева, Алматы. Нұрбол Тоғманов, Жетісай қаласы. Ардақ Айнамқұлова, Шымкент. Әйгерім Еспенова, Алматы. Азамат Исаберген, Арыс қаласы. Айдын Баймұханов, Үштөбе. Айжан Нұрлан, Тараз қаласы. Уәлихан Бидайбеков, Мойынқұм ауданы. Ива Булла Жармұхамбетов, Нұрсұлтан қаласы. Айнұр Дәрібаева, Түркістан қаласы. Міне, ойыншыларымызбен танысып алдық. Құрметті ойыншылар, қазір сіздер үшін іріктеу кезеңінің сұрағы қойылады. Мұқият тыңдаңыздар. Іріктеу кезеңінің сұрағына кім дұрыс және тез жауап береді, сол ары қарай ойынды жалғастырады. Сонымен ақын, жазушы, актер, әншінің аты жөндерін ретімен орналастырыңыз. Нұсқалары: Асанәлі Әшімов, Мұқағали Мақатаев, Нұрғали Нүсіпжанов, Ілияс Есенберлин. Енді дұрыс ретімен танысайық. Мұқағали Мақатаев, Ілияс Есенберлин, Асанәлі Әшімов, Нұрғали Нүсіпжанов. Қанша ойыншы дұрыс жауап берді екен? Алты ойыншы дұрыс жауап берген екен. Ал ең бірінші болған Уәлихан Бидайбеков. Құтты болсын. Уәлихан, ортаға келіңіз. Уәлихан, құтты болсын. Өте тамаша, жүріңіз. Ойнайық. Эфирде миллион кімге бұйырады интеллектуалды шоуы. Біздің бүгінгі алғашқы ойыншымыз Уәлихан Бидайбеков ағамыз. Бұл кісі бүгінде 60-ты алқымдаған жігіт ағасы дегеніміз дұрыс шығар. Олды ұяға, қызды қияға қондырып, қазіргі таңда немере бағып, немеренің қызығын көріп отырған, немерелердің қызығын көріп отырған ағамыз. Самарқандағы ауыл шаруашылығы институтын бітірген, зооинженерия мамандығы бойынша, сол мамандық бойынша жұмыс істеп, бүгінде сол Жамбыл облысы Мойынқұм ауданы Қарабөгет ауылында туған жерінде сол жерде қызмет етіп, сол жерде тұрып жатыр. Жеке шаруа қожалығында жұмыс істейсіз, қожалық өзіңіздікі ғой? Өзімдікі. Құлатай деген қожалықты. Неге Құлатай қойдыңыздар? Құлатай бабамның аты. Түсінікті. Сондай қожалықтың жетекшісі бүгінде біздің бағдарламамызға, Уәлихан ағамызға жангүйер болып, тұлабой тұңғышы Венера қарындасымыз келіп отыр. Венера, қош келдіңіз. Рахмет. Әкеңізге қандай тілек тілейсіз? Сәттілік тілеймін. Алға, тек қана алға. Тек қана алға деп сізге қызыңыз міндет жүктеп отыр. Арасында тек қана алға осы 10 миллион теңге ұтып кетуіңізге тілекшіміз. Ойының ережесін түсіндіре кетейін сізге, Уәлихан аға. 15 сұрақ қойылады. 5-ші сұрақ 20 мың теңге, 10-ші сұрақ 300 мың теңге. Бұлар күймейтін сомалар. 15 сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, 10 миллион теңге ұтасыз. 50-де 50 досыңызға қоңырау соғу және көрермендер көмегі сияқты жеңілдіктер беріледі. Ойын барысында белгілі бір сұраққа жауап бере алмай қиналып жатсаңыз, ойынды тоқтатып, ұтқан ақшаңызды алуыңызға мүмкіндігіңіз бар. Ереже түсінікті ғой? Түсінікті. Ойынды бастайық онда, иә? Бастайық. Бастаймыз ойынымызды. Бірінші сұрақ 1000 теңге. Қайсы ыдыс-аяққа жатпайды? Астау торсық, көбі шыт. Д нұсқасы шыт. Д нұсқасы шыт. Шыт дегеніміз не? Мата. Бұл мата. Дұрыс. Екінші сұрақ 2500 теңге. Жалқау сөзінің синонимін атаңыз. Еңбекқор, еріншек, ұқыпты, білімді. Б вариант еріншек. Б нұсқасы еріншек дейді. Әрине, жалқау, еріншек бұл синоним сөздер. Дұрыс. Үшінші сұрақ 5000 теңге.
«Қыз Жібек» фильмінде Бекежанның рөлін сомдаған актер. Құман Тастанбеков, Тұңғышбай Жаманқұлов, Өмірзақ Елубаев, Асанәлі Әшімов. Дұнұсқасы Асанәлі Әшімов. Дұнұсқасы Асанәлі Әшімов. Дұрыс, дұрыс әрине. Бұл өте оңай сұрақ әрине. Келесі сұрақ. Төртінші сұрақ 10 000 теңге. Регистан алаңы қай қалада орналасқан? Ашхабад, Душанбе, Самарқанд, Ош. Өзімнің оқыған жерім. Сұнұсқасы Самарқанд қаласында Регистан алаңы орналасқан. Дұрыс, дұрыс. Өзіңіздің талай барып көрген жеріңіз, е? Келесі сұрақ. Мынау алғашқы күймейтін сома 5-ші сұрақ. Қасым ханның баласы кім? Есім хан, Хақ Назар хан, Бұйдаш хан, Шығай хан. Бұнұсқасы Хақ Назар хан. Нақты жауабыңыз, е? Нақты жауабым. Жақсы қабылдаймыз. Бұнұсқасы Хақ Назар хан дейді. Қасым ханның баласы Хақ Назар хан. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Уәлихан аға, сізді құттықтап қоюға рұқсат еттіңіз. Миллион кімге бұйырады бағдарламасында алғашқы күймейтін сома 20 000 теңгені сіз ұттыңыз. Ол ақшаңыз мына карточканың ішінде. Біз ойынды арғарай жалғастырайық. Бұл ақшаны еселеп, миллионға жеткізіп, тіпті 10 миллионға жеткізіп барып тапсырайын сізге. Рахмет, айтқан. Жақсы, ойынымыз жалғастырамыз. Сіздің Сбербанк виза картаңызда Apple Pay қызметі қол жетімді. Төлем жасау ыңғайлы, әрі қауіпсіз. Алтыншы сұрақ 40 000 теңге. Пула қай елдің валютасы? Боливия, Ботсвана, Бруней, Бурунди. Көрермендердің жеңілдігін алайын. Көрермендердің көмегін алайын. Жақсы. Құрметті көрермендер, Уәлихан ағамызға қол ұшын беріп жіберіңіздер. Мен сіздерге сұрақты оқиын. Пула қай елдің валютасы? А. Боливия, Б. Ботсвана, С. Бруней, Д. Бурунди. Дауыс беріңіздер. Міне көрермендер дауыс берді. Енді басым дауыс жинаған нұсқаларды атайын тек қана. А нұсқасына 37, ал Б нұсқасына 54% дауыс берген екен. Көрермендермен келісемін. Келісесіз, е? Қабылдайсыз. Қабылдаймын. Б нұсқасы. Біз де қабылдайық па? Қабылдаңыз. Жақсы, қабылдаймыз. Пула деген қай елдің валютасы? Боливиянікі. Боливияно. Болады? Брунейде Бруней доллары деп аталады. Ал Бурундиде пула емес, Бурунди франк екен. Ал пула арасында Ботсвананың валютасы. Дұрыс. Дұрыс. Рахмет. Рахмет. Көрермендерімізге мың алғыс. Біз ойынымызды ары қарай жалғастырайық. Жетінші сұрақ 60 000 теңге. Сұрақты мұқият тыңдаңыз, оқыңыз, қысылмай, қобалжымай жауап беріңіз. Дос Мұқасан ансамблінде өнер көрсететін әншіні атаңыз. Құдайберген Бекішев, Ақжол Мейірбеков, Жеңіс Сейдоллаұлы, Ұлықпан Жолдасов. Ақжол Мейірбеков нұсқасы. Б нұсқасы Ақжол Мейірбеков дейді Уәлихан ағамыз. Әрине, Дос Мұқасан ансамблі сіз өте жақсы білесіз, сіздің жас кезіңізден көріп тыңдап жүргеніңіз. Біз қабылдайық Б нұсқасын. Және дұрыс әрине, Ақжол Мейірбеков. Келесі сұрақ. Сегізінші сұрақ 90 000 теңге. Менделеев кестесінде қазақша айтсақ, Ө әрпімен белгіленген химиялық элемент. Ағылшынша Y, қазақша айтсақ, Ө әрпі, ириди, итри, унбитри, иттерби. Ө әрпімен, Ө әрпімен, Т
так ириди и болу керек, и ты он битри деп ойлаймын. Бірақ енді досқа, достан көмек сұрайық енді. Жеңілдікті пайдаланбақсыз, жеңілдікті пайдаланайын енді. Жақсы, болат әрине. Сіздің достарыңызмен онда біздерді танысайық. Кімге телефон соғамыз қаз көрек? Әйгерім Қошарова, Балнұр Дәутова, Самат Дәутов дейді. Астана және Алматы қалаларының тұрғындары, Нұрсұлтан қаласы және Алматы қалаларының тұрғындары. Кімге телефон соғамыз? Әйгерімге соғайық. Әйгерімге, е? Елордаға телефон соғайық. Жақсы. Бұл кісінің мамандығы? Металлург. Бұл кісінің мамандығы металлург. Металлург болса, әйіне білетін шығар. Әйгерім, саламатсыз ба? Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бұл миллион кімге бұйрады бағдарламасы. Телефон соғы отырған біз, мен Досымбек Өтеғалиевпін. Менің қарсымда сіздің танысыңыз. Уәлихан Бидайбеков мұрза отыр. Уәлихан ағайға сіздің көмегіңіз қажет болып тұр. Естеріңізге сала кетейін, 30 секунд уақыттарыңыз бар. Осы уақытта жауапталып үлгеруге тырысыңыз. Уақыт кетті, бастаңыз. Әйкен, Менделеев кестесінде И әрпімен белгіленген химиялық элемент И, Ө әрпі ғой. А, ириди, Б, итри, С, он битри, Д, иттер би. Тағда бір рет қайта жөнші. Менделеев кестесінде И әрпімен белгіленген химиялық элемент А, ириди, Б, итри, С, он битри, Д, иттер би. Ө әрпімен, И әрпімен. Үлгермеді ма? Міне, енді ешқандай жауап алып үлгермей қалдыңыз, өкінішке қарай. Дегенмен сіз осы жеңілдікті пайдаланбас бұрын өзіңіз бір ойыңызды айтып жобалап отырған болатынсыз. Сол ойыңызда қалдыңыз ба әлі? Сол ойымда қалдым. Нартәуекел, он битри деймін. Сонымен? Әлі бір жеңілдігіңіз бар. Егер күмәніңіз болса, сол жеңілдікті пайдалануыңызға болады. 50-50 алайыншы. Жеңілдікті пайдаланасыз, иә? Yeah, он бидіре деп отырым, бірақ нақты болмайды. Жақсы, Уәлихан ағамыз соңғы жеңілдігінде пайдаланам деп отыр, онда компьютер екі бұрыс жауапты алып тастасын. Компьютер екі қате жауапты алсын, көрейік бәдір. Сіз қателесіп отыр екенсіз, 11 рей болмай шықты. Дұнысқасын таңдайын, Нартәуекел. Иттер би деп. Сіздің қазіргі сәтте ұтып отқан сомаңыз 60 мың теңге. Ойынды тоқтатып, ұтысыңызды алуыңызға да мүмкіндігіңіз бар. Егер дұнысқасын таңдаймыз десеңіз, таңда біз қабылдайық. Қабылдаңыз. Нақты әрі соңғы жауабыңызды айтыңыз. Нақты соңғы жауабым дұнысқасы иттер би. Қабылдайын ба? Қабылдаңыз. Жақсы, қабылдаймыз. Менделеев кестесінде Y әрпімен белгіленген химиялық элемент. Бұл сирек кестесетін элементтердің қатарына жатады. Атом нөмірі 39. Бұл И3 деген элемент. Y әрпімен белгіленеді. Жақсы, Уәлихан аға, сізге мынау құтты болсын, ұтысыңыз 20 мың теңге. Құтты болсын, былай қарай шығыңыз. Сәттілік тілеймін, аға, жолыңыз болсын, немерелеріңізге дұғай сәлем айтыңыз. Жақсы. Виза мен Сбербанк All-in картасын шығарды. Карта толықтай тегін, әрі шығындарыңыздың 1.10-3% кері аласыз. Толық ақпарат банк сайтында. Уәлихан Бидайбеков ағамыз 20 мың теңге ұтыспен ойынды доғарып,
өзге қатысушыларға да мен мүмкіндік берейін деп кетті. Сонымен сіздерге сәттілік. Дайындалыңыздар, іріктеу кезеңінің сұрағы мынадай. Мемлекеттерді әліпберетімен орналастырыңыз. Канада, Филиппин Республикасы, Италия, Эквадор. Енді дұрыс ретімен танысайық. Италия, Канада, Филиппин, Эквадор. Қанша ойыншы дұрыс жауап берді екен? Үш-ақ ойыншы дұрыс жауап берді, ал ең бірінші болған Айжан Нұрлан. Құтты болсын. Айжан, ортаға келіңіз. Айжан, құтты болсын. Міне керемет әп-әдемі қызғалдақтай құлпырып тұрсыз. Жүріңіз, ойынымызды бастайық. Бүгінгі бағдарламамыздың кезекті ойыншысы Нұрлан, Айжан Нұрланқызы. Жамбыл облысы Жаңатас қаласында дүниеге келген, қазіргі уақытта Тараз қаласында тұрады. Сонда бір мектепте ағылшын тілінен сабақ береді. Енді Айжан қай жылы туған дегенге келетін болсақ, енді біз қыздың жасын сұрамайды дейміз, е? Айжан, мен мектеп бітірген жылы дүниеге келген. Осылай құпия қылып қояйық. Сонымен, сондай қазіргі таңда Шұғыла есімді бүлдіршін өсіріп отыр. Шұғыла сізді қазір эфирден көріп, қуанып отырған шығар. Ал бүгін жангүйер болып, Айжанның анасы Нұршагүл апайымыз келіп отыр. Қош келдіңіз. Анасы бар адамдар ешқашан қартаймайды дейді міне. Анасын ертіп келіп отыр. Қош келдіңіз. Қызыңызға қандай тілек тілейсіз? Сәттілік тілеймін, жеңіс. Сәттілік және жеңіс. Бізде сол тілекті тілейміз. Айжан, мен сізге қазір ойынның ережесін түсіндіре кетейін. Сізге 15 сұрақ қойылады. 5-ші сұрақ 20 мың теңге, 10-ші сұрақ 300 мың теңге. Бұлар күймейтін сомалар. 15 сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, 10 миллион теңге ұтасыз. 50-де 50 досыңызға қоңырау соғу және көрермендер көмегі сияқты жеңілдіктеріңіз бар. Сондай-ақ ойын барысында белгілі бір сұраққа қиналып жауап бере алмай жатсаңыз, ойынды тоқтатып, ұтқан ақшаңызды алуыңызға болады. Ереже түсінікті ғой? Түсінікті. Онда ойынымызды бастайық. Бірінші сұрақ 1000 теңге. Ұйқысы келген адам не істейді? Жылайды, ашуланады, күледі, есінейді. Ды жауабы есінейді. Ды жауабы есінейді. Иә, ұйқысы келген есінеп, сынап жүреді дейді. Дұрыс. Келесі сұрақ. Екінші сұрақ 2500 теңге. Жамбыл облысының орталығы Қызылорда, Талдықорған, Жаркент, Тараз. Дұрыс қаласы Тараз қаласы. Тараз сіздің тұрып жатқан жеріңіз. Иә, дұрыс. Келесі сұрақ. Үшінші сұрақ 5000 теңге. Қазақ күйлерін заманауи нақышта орындайтын топты атаңыз. Мецо, Тұран, Ұлытау, Үркер. Сы нұсқасы Ұлытау. Сы нұсқасы Ұлытау тобы. Дұрыс, дұрыс. Енді төртінші сұраққа көшейік. Суретті өңдейтін бағдарлама. Қалай аталады? PowerPoint, Excel, Photoshop, TikTok. Сынысқасы фотошоп. Сынысқасы фотошоп. Суретті өңдейді. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Міне, алғашқы күймейтін сома 20 мың теңгеге жеттік. Бір үш жас аралығындағы баланы ағылшынша қалай атайды? Childhood, toddler, sibling, nibbler. 50-де 50 нұсқасын алайын. 50-де 50 нұсқасы. Жақсы, онда ойыншымыз Айжан жеңілдікті пайдаланам дейді. Компьютер екі дұрыс емес жауапты алып тастасын. Екі нұсқа қалды. Toddler және sibling деген нұсқалар. Child Cook деп ойлап отырған ғой. Б нұсқасын алып көрейік. Б нұсқасы. Қабылдайық па? Қабылдаңыз.
Жақсы қабылдаймыз. Б нұсқасы тоддлер. Б 1 мен 3 жас аралығындағы баланы ағылшынша расында тоддлер деп атайды екен. Дұрыс. Child ол. Дұрыс, childhood ол балалық шақ деген мағынаны ғана білдіреді. Сонымен, Айжан, сізді құттықтап қоюға рұқсат еттіңіз. Алғашқы күймейтін сома 20 мың теңге сіздің қалтаңызда деп есептей берсеңіз болады. Құтты болсын. Біз арғарай ойынымызды жалғастырайық. Алтыншы сұрақ 40 мың теңге. Сұрақтар енді біртіндеп қиындай бастайды. Қысылмай, қымтырылмай, ойланып жауап беріңіз. Әшекей түрін атаңыз. Әйкел, самар, сарқым, шанаш. Ертеде әжелеріміз, апаларымыз, әпкелеріміз залдың көмегіне жүгінейін. Әшекей түрі. Көрермендер көмегін пайдаланбақшысыз. Жақсы. Құрметті көрермендер, Айжан сіздерден көмек сұрап отыр. Мен сіздерге сұрақты және жауаптың нұсқаларын оқи кетейін. Әшекей түрі. А әйкел, Б самар, С сарқым, Д шанаш. Дауыс беріңіздер. Міне, көрермендер дауыс берді. 48% А нұсқасына, Б нұсқасына 24%, Д нұсқасына 20%. Сіздің таңдауыңыз? Көрермендермен келсем, А нұсқасы. Көрермендермен келсесіз, А нұсқасы әйкел. Қабылдайық па сіздің соңғы арнақ жауабыңыз, е? Жақсы, қабылдаймыз. Қабылдаймыз. Күміс ақша немесе асыл тастармен безендірілген мойынға тағылатын әшекейді ата-бабаларымыз ертеде апаларымыз әйкел деп атаған екен. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Самар, сарқым, шанаш дегендер олар ыдыс аяқтар. Ары қарай ойынымыз жалғастырамыз, көрермендерге алғыс айтып қояйық. Көрермендерімізге рахмет. Рахмет. Ойынымыз жалғастырамыз. Жетінші сұрақ 40 мың теңге. Қай шығарманы Шыңғыс Айтматов жазбаған? Қошбол Гүлсары, Ақ кеме, Аққан жұлдыз, Ақ жауын. Қай шығарма Шыңғыс Айтматовтікі емес? Досыма қоңырау шалайын онда. Жақсы. Күмәнді анттырым да. Сізден ақты бір нұсқа болмай тұр, е? Солай ғой. Онда Айжанның достарымен танысып алайық. Айжан өйткені жеңілдікті пайдаланамын деп отыр. Нұрлан Есенов, Бауыржан Есенов, Нұрсәуле Аймақашева. Барлығы да Тараз қаласының тұрғындары. Кімге телефон соғамыз? Нұрлан Есенов, папама. Нұрлан Есеновке телефон соғамыз. Папаңыз, е? Папама. Жақсы. Папаңызға қазір телефон соғайық. Бұл кісі мамандығы қандай бұл кісінің? Тарихшы. Тарихшы. Тарихтан мектепте сабақ береді. Аха. Солай ма? Аха, мектепте. Ұстаз. Ұстаз. Жақсы. Нұрлан аға, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Бұл миллион кімге бұйырады бағдарламасы. Жүргізушісі мен Досымбек Өтеғалиев. Менің қарсымда қызыңыз Айжан отыр. Айжанға сіздің қолдауыңыз, көмегіңіз қажет болып тұр. Естеріңізге сала кетейін, сіздердің тек 30 секунд уақыттарыңыз бар. Соған үлгеруге тырысыңыздар. Уақыт кетті, бастаңыз. Апа, қай шығарманы Шыңғыс Айтматов жазбаған? Қай шығарманы Шыңғыс Айтматов жазбаған? Қош бол Гүлсары, Ақ кеме, Аққан жұлдыз, Ақ жауын. Аққан жұлдыз. Аққан жұлдыз жазбаған. Шыңғыс Айтматов жазбаған шығарма. Аққан жұлдыз. Рахмет. Міне, 15 секундта Нұрлан ағамыз жауап берді. Ол кісі Аққан жұлдыз деп отыр. Таңдауды енді өзіңіз жасайсыз. Әкеңізге сенесіз, е? Әрине сенем. Әрине. Сыныс қасын. Басқаша болуы мүмкін де емес. Қабылдайық па? Қабылдаңыз, аға. Жақсы, қабылдаймыз. Сыныс қасы Аққан жұлдыз.
Қошбол Гүлсары, Ақ кеме және Ақ жауын Шыңғыс Айтматовтың шығармалары. Аққан жұлдыз ол Сәбит Мұқанов ағамыздың, бабамыздың шығармасы. Дұрыс, дұрыс. Нұрлан ағамыз өте білімді азамат екен, бірден айтты, біз ойынымызды жалғастырайық. Сегізінші сұрақ 90 мың теңге. Қазақстандық Номад Станц каскадерлар тобы түскен голливудтық фильм. Өрмекші адам, Кунг-фу панда, Мулан, Супермен. Бұл сұрақтың жауабын білмей тұрмын, ойынды осы жерден тоқтатсам бола ма? Әрине болат, әрине болат. Ол сіздің еркіңіз, ол сіздің құқыңыз. Қазіргі сәтте сіз 60 мың теңге ұтып отырсыз, ойынды осы жерден тоқтатпақшысыз, иә? Жақсы, сіздің шешіміңізбен біздер келісеміз. Мынау ұтысыңыз 60 мың теңге осы карточканың ішінде құтты болсын. Отыра тұрыңыз, сәл шыдаңыз. Егер ойынды жалғастырған сәтте Айжан қарындасымыз қай нұсқаны таңдар еді? Номад Станц каскадерлар тобы Голливудтың қай фильміне түскен екен? А нұсқасы Өрмекші адамды ойлап тұрған, бірақ толық сенімді болмадым да. Өрмекші адам деп ойлап тұрғансыз, иә? Аха. Негізінде расында бұл каскадерлар тобы 2018 жылы Жаңа Зеландияда Диснейдің Мулан деген жобасына түскен екен. Сіз ойынды тоқтатып, ұтысты алғаныңыз өте дұрыс болған, әйтпесе қателесіп кетуіңіз кәміл еді. Сәттілік тілеймін, сау болыңыз. Жедел жеткізу төлем сомасының 1,3%-ын кері қайтару және көптеген артықшылықтарды сізге Сбербанктың Visa All-In картасы сыйлайды. Тілегде болса келінім жан, бұл өмірдің қызығы, бесті көрдің арасы, сәлем салып құрметпен, сәлем салып құрметпен бағашыларға. Деньги приготовы? Мы скоро берем. Да, да, приготовы. Че ты не начинаешь? Хорошо. Эй, киген, алтыншы бек мақпалы гіл. Берке бұлан. Сейчас, кәз. Ты почему так вечно делаешь на сайдах моих родственников, а? Да сейчас, что ты? Да почему ты придумал? Что ты паникуешь? Думай. Сейчас, что ты придумал? Нормально. Мың сәлем, қошеметтеріңіз. О? Балалық шағы бір көткен, тосыма сарада сыр кеткен, жарыңның бар достары, жарыңның бар достары, достарға сәлем, құрметпен айы-ей-ей-ей. Теперь совершать покупки легко с помощью смартфона и приложения Сбербанк Pay. Айжан Нұрлан ойында 60 мың теңгемен тоқтатты. Енді 10 миллион теңгені өзге ойыншыларымыз ұтатын шығар деген сенімдеміз, ал ол кім болады? Қазір көрейік. Іріктеу кезеңінің сұрағы. Мысыр мифологиясына сәйкес су, жер, ауа, күн құдайларын ретімен орналастырыңыз. Нұсқалары Ра, Шу, Геп, Сибек. Енді дұрыс ретімен танысайық. Себек, Геп, Шу, Ра. Қанша ойыншы дұрыс жауап берді екен? Бір ғана ойыншы жауап берген екен, ол Нұрбол Тоғманов. Қатты болсын, Нұрбол, ортаға келіңіз. Келіңіз. Нұрбол, құтты болсын, жүріңіз, ойынымызды бастайық. Эфирде «Миллион кімге бұйырады» интеллектуалды шоуы және біздің бүгінгі ойыншымыз Нұрбол Тоғманов. Нұрбол,
Хош келдіңіз. Нурбол Тоғманов, Өзбекстан Республикасы, Жизақ облысы, Гагарин қаласының тумасы, жасы 22-де. Кейін жетісайға көшіп келген Қазақстанға. Қай жылдар көшіп келдіңіздер? 2004 жылдар. 2004 жыл Қазақстанға көшіп келген. Қазіргі уақытта Нурбол Алматыда Санжар Асфандияров атындағы Қазақ ұлттық медицина университетінде оқып жатыр. 4-ші курстың студенті. Болашақ микрохирург өте тамаша. Құрмет көрсетіп қояйық. Нурбол туралы көп нәрсе айтуға болады. Бұл өте білімді азамат. Неге десеңіз, осы жоғарғы оқу орнына түсерде емтихан тапсырып 125 балдан 125 сұрақтың 120-сына жауап берген, өте жоғары бал алған. Сондай-ақ 21-ші ғасырдың көшбасшысы бағдарламасына қатысып, республика бойынша өткен ойында 2-ші орынды жеңіп алған екен. Бүгінгі біздің ойынымыз өте қызықты, тартысты болады деген сенімдеміз. Сізге жангүйер болып ініңіз келіп отыр, е? Аты? Бекзат. Аты Бекзат. Бекзат, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме, кеш жарық. Кеш жарық. Нурболға тілегіңізді айта берсеңіз болады, е? Нурболға тек жеңіс. Және сәттілік тілейм, мен саған сенем. Нурболға біз де сенеміз. Енді сіз интеллектуалды ойындарды көп көреді екенсіз, көп қызығып қарайды екенсіз. Бұл ойынның да ережесі сізге таныс. Дегенмен, ойынның ережесін түсіндіру бізге міндет. Қазір сізге 15 сұрақ қойылады. 5-ші сұрақ 20 мың тенге, 10-ші сұрақ 300 мың тенге. Бұлар күймейтін сомалар. 15 сұраққа дұрыс жауап берсеңіз, 10 миллион теңге ұтасыз. 50-де 50 досыңызға қоңырау соғу және көрермендер көмегі сияқты жеңілдіктеріңіз бар. Ойын барысында белгілі бір сұраққа жауап бере алмай қиналсаңыз, ойынды тоқтатып, 30 сомасын алуыңызға болады. Ереже, түсінікті ғой? Түсінікті. Ойынды бастаймыз ба? Бастаймыз. Бастаймыз ойынымызды. Бірінші сұрақ 1000 теңге. Қазақ тілінде неше сөз табы бар? 7, 8, 9, 10. 9 сөз табы. 9 сөз табы бар. Дұрыс, дұрыс. Екінші сұрақ 2500 теңге. Абай Құнанбаев жазбаған әнді атаңыз. Көзімнің қарасы айттым сәлем қаламқас, құстар қайтып барады, желсіз түнде жарығай. Сынысқасы құстар қайтып барады. Ол? Бұл... Дұрыс, Нұрғиса Тілендиевтің. Дұрыс. Нұрғиса Тілендиевтің. Келесі сұрақ, үшінші сұрақ, 5000 теңге. Киноға түсу үшін актер неден өтеді? Тау, асу, кастинг, кедергі. Сынысқасы кастинг. Кастингтен өтеді. Дұрыс. 4-ші сұрақ 10000 теңге. Эйс Вентура. Үй жануарларын іздеу фильмінде басты рөлді кім сомдайды? Джим Керри. Джим Керри дейді. Дұрыс, сынысқасы Джим Керри сомдайды. Міне, 5-ші сұрақ 20000 теңге. Алғашқы күймейтін сомаға келіп жеттік. Пәкістанның астанасы Кабул, Лахор, Исламабад, Карачи. Афганстандық Кабул бол керек. Пәкістандық Исламабад, Лахор ешқандай астана емес, Карачи астана емес деп ойлайым. Сынысқасы Исламабад. Сынысқасы Исламабад дейді Нурбол және дұрыс айтады. Пәкістанның астанасы Исламабад. Нурбол, құтты болсын. Сіз алғашқы күймейтін сома 20000 теңгені ұттыңыз. Ары қарай ойынымызды жалғастырайық. Сұрақтар біртіндеп қиындай бастайды. 6-ші сұрақ 40000 теңге. Сабыр сақтап жауап беріңіз. Футболдан Қазақстан құрамасының сапында ең көп ойын өткізген футболшыны атаңыз. Самат Смақов, Руслан Балтиев, Бауыржан Исламхан, Давид Лория. Мен футбол мүлде көрмейм. Футболға қызықпайсыз, е? Қызықпаймын футболға. Бірақ мен бұл жерден Бауыржан Исламханды танимын.
қателеспесем, Қайрат футбол клубының капитаны болды. Самат Смақовты таним, қалған екі футболшы маған бейтаныс. Руслан Балтиев, Давид Лориадид. Онда сіз жеңілдіктеріңізді пайдалануыңызға болады. Жеңілдікті пайдаланайық. Бұны зал білет деп ойлаймын, залдан көмек сұрайық. Көрермендерден, е? Е, көрермендерден жақсы, сұрайық. Құрметті көрермендер, Нұрбол Тоғманов сіздерден көмек сұрап отыр. Қолдарыңызға пульттарыңызды алып көмектесіп беріңіздер. Мен сіздерге сұрақты және жауап нұсқаларын оқи кетейін. Футболдан Қазақстан құрамасының сапында ең көп ойын өткізген футболшы. А. Самат Смақов, Б. Руслан Балтиев, С. Бауыржан Исламхан, Д. Давид Лория. Дауыс беріңіздер. Міне, көрермендер дауыс берді. А нұсқасына 49, Б-ға 17, С-ға 31 пайыз дауыс беріпті. Сіздің таңдауыңыз. Қиын жағдай. Көрермендердің жауабына күмәндансаңыз, тағы да жеңілдіктеріңізді пайдалануыңызға болады. Бірақ жеңілдіктер 13-ші, 14-ші және 15-ші сұрақтарға да қажетті болып қалуы ықтимал. Залға сенек, залда футбол көретін азамат мен азамат. Нақты жауабыңыз. А нұсқасы Самат Смақов. Қабылдаймыз ба? Қабылдаймыз. Жақсы, қабылдаймыз. Сіз жаңа көрермендердің жауабына күмәндандыңыз. Бірақ оныңыз дұрыс болмады. Расында Самат Смақов ең көп ойын өткізген футболшы. Дұрыс. Көрермендерімізге рахмет айтайық. Біз арғарай ойынымызды жалғастырамыз. Жетінші сұрақ 60 мың теңге. Стартап термині алғаш рет қашан қолданылды? 1966, 1973, 1970, 1977 жыл. 70-ші жылдары не болды бізде? Стартап. Бизнеске қатысты ма? Сонымен? Келесі жеңілдікті алайық. Жеңілдікті пайдаланбақшысыз, иә? Жақсы, Нұрбол Тоғманов қай жеңілдікті алады? Досқа. Досыңызға қоңырау соқпақшысыз. Нұрболдың достары кімдер екен? Онда көріп танысып алайық бізде. Сәкен Әбілхайыров, Алматы, Ғалым Махай, Шымкент, Азамат Әшірбек, Жетісай қаласында тұрады. Кімге телефон соғамыз? Азаматқа. Қоңырау соғайық. Азамат Әшірбекке телефон соғайық. Жақсы. Азаматтың мамандығы кім? Кім болып жұмыс істейді? Немен айналысып жүр? Физикалық техникада оқиды, факультетінде, Қазақ ұлттық университетінде, Әл-Фараби атында. Қазірде 4-ші курс. Жан жақты Азамат. Жалпы бұл терминді қай жыл шыққан білет деп ойлаймын. Бизнеске қызығады ол кісі. Жақсы. Азамат, ассалаумағалейкум. Уалейкум салам. Бұл миллион кімге бұйырады бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Досымбек Өтеғалиев. Менің қарсымда сіздің досыңыз Нұрбол отыр. Нұрболға сіздің көмегіңіз қажет. Естеріңізге салайын, сіздердің тек 30 секунд уақыттарыңыз бар. Үлгеруге тырысыңыздар. Уақыт кетті, бастаңыз. Азамат, стартап термині алғаш қашан қолданды? Стартап термині. Стартап термині алғаш қашан қолданды? 1966. 1970, 73, 1977 жылдар. Стартап термині. 73 жылау деймін осы. 73 қоя? 73 деп айтасыз. Сізге бір нұсқаны ұсынды, 1973 деді мен қателеспесем. Енді
Таңдау еркі тағы да өзіңізге түсіп тұр. Досыма сенім, 1973 жылы. Бұл нұсқас. Нақты әрі соңғы жауабыңыз ба? Қабылдайын ба? Қабылдаңыз. Соңғы нақты жауап бұл нұсқас. Жақсы, бұл нұсқасын қабылдайық. Стартап термині ең алғаш рет Forbes журналында қолданылған екен. Ол 1973 жылы болатын, дұрыс? Дұрыс. Досыңызға да алғыс білдіріп, ойынымызды ары қарай жалғастырайық. 8-ші сұрақ. 90 мың теңге. Қазақстан аумағында неше климаттық белдеу бар? 3, 4, 5, 6. Бізде қоңыржай бар, қоңыржай белдеуі. Сосын субарктика болу керек. Тропиктік бізде жоқ, субтропик. Субтропик, қоңыржай. Субарктика болу мүмкін. Неше климаттық? Сонымен? Төрт климаттық белдеу бар деп ойлаймын, Б нұсқасы. Б нұсқасы, иә? Қабылдайық па? Қабылдаңыз. Қабылдайын ба, қабылдамайын ба? Сонымен? Б нұсқасы, төрт климаттық белдеу. Қабылдайым, иә? Қабылдаңыз. Жақсы, қабылдайық. Нұрбол, Қазақстан аумағында төрт климаттық белдеу бар дейді. Мен жаңа сіз ойланып отырғанда естіп отырдым, бірнеше белдеулердің атын атап отырсыз. Айтып бере аласыз ба, қандай? Субтропик, қоңыржай, субарктика және тағы біреу болу керек. Сәл басқашалау. Сәл басқашалау. Дұрыс, Қазақстан аумағында төрт климаттық белдеу бар. Олар бірақ орманды дала, дала, шөлді және шөлейтті жерлер деп аталады. Дұрыс, жалпы саны дұрыс, төрт. Ойынымызды қарай жалғастырамыз. 9-ші сұрақ 150 мың теңге. Абай атындағы опера және балет театрында алғаш сахналанған қойылым. Қалқаман Мамыр, Айман Шолпан, Қыз Жібек, Евгений Онегин. Қалқаман Мамыр, не Қыз Жібек? Сіздің қазіргі уақытта тағы бір жеңілдігіңіз қалды. 50 де 50. Егер де жауапқа қатысты күмәнданып отырсаңыз, жеңілдікті пайдалануыңызға болады. Немесе, ұтқан ақшаңызды алып, ойынды тоқтата аласыз. Елуге елуді алып көрейік. Яғни жеңілдігіңізді алғыңыз келіп отыр. Я, жақсы. Онда компьютер екі қате жауапты алып тастасын. Айман Шолпан және Евгений Онегин деген нұсқалар қалды. Мүлде мен ойламаған нұсқа. Бұл нұсқасы Айман Шолпан. Сіздің нақты әрі соңғы жауабыңыз ба? Е. Бұл нұсқасы Айман Шолпан. Ойынды тоқтатпайсыз, ары қарай жалғастырасыз. Бұл нұсқасын таңдайсыз. Менің түсінігімше, е? Ойынды жалғастырамыз, Б нұсқасы. Қабылдайын ба? Соңғы. Жақсы, қабылдайық. Абай атындағы опера және балет театрында ең алғаш 1934 жылы 13 қаңтар күні Евгений Онегин емес, Айман Шолпан сахналанған. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Дұрыс, міне керемет. Сіздің ұтысыңыз 150 мың теңге болды, ал біз ойындар қарай жалғастырамыз. Оныншы сұрақ 300 мың теңге, екінші күймейтін сома. 1906 жылы Әлихан Бөкейханов
қай газеттің редакторы болды? А. Қазақ, Б. Жолдастар, С. Дала дауысы, Д. Жас қазақ. Да, нұсқасы деп көрекші, жас қазақ. Сіздің соңғы әрі нақты жауабыңыз. 150 мың теңге ұтысты алмайсыз, ойынды жалғастырасыз. Солай ма? Да. Соңғы әрі нақты жауабыңыз. Да, нұсқасы жас қазақ. Қабылдайын ба? Қабылдаңыз. Жақсы қабылдайық. Нұрбол Тоғманов ұтысымды еселеп алам дейді. Жақсы? 1906 жылы Әлихан Бөкейханов омбыдан шыққан кадеттік газетке редактор болған. Ол газеттің аты «Дала дауысы» газеті. «Голос степи» деген газет. Сізді Нұрбол құттықтап қоюға рұқсат етіңіз. 20 мың теңге алғашқы күймейтін сома ұтысыңыз осы карточкада. Алға қойған арман мақсаттарыңызға жетуіңізге тілектеспіз. Мықты микрохирург болыңыз. Рахмет. Сау болыңыз. Жолыңыз болсын. Цифрлық дәуірде ыңғайлылық пен қауіпсіздік маңызды. Apple Pay сервисі дәл осындай артықшылыққа ие. Сбербанк виза картаңызды тіркеп, қосымша бонус алыңыз. Міне, құрметті көрермендер, өкінішке қарай бізге берілген уақыт аяқталды. Біз сіздермен қоштаспаймыз. Алдағы аптада келесі кездескенше сау болыңыздар дегіміз келеді. Эфирде жүздескенше.